үкімет карантинге байланысты жұмысын уақытша тоқтатқан кәсіпорындарды қалпына келтіру жұмыстарын бастады премьер министр ұлттық экономика министрлігі мен атамекен кәсіпкерлер палатасына бизнесті мемлекеттік қолдау шараларын әзірлеуді тапсырды шағын және орта бизнеске қолдау ретінде несие төлемдерін бірінші қазанға дейін шегеру мүмкіндігі қаралып жатыр қызметіне тыйым салынған кәсіпорындардың жұмысын қайта жандандыру өтініштері инфо қазақстан электрондық платформасында қаралады тиісті санитарлық талаптар сақталуы керек мемлекеттік органдар мен азаматтық қоғам өкілдерінен құрылған комиссия өтініштерді қарап рұқсат беру туралы рұқсат электронды рұқсатты платформада жариялайды